Шырайгүл жылы және жарық сүйгіш өсімді күтім талғамайт, оның үсіне ұзақ гүлдеп тұрат. Сондықтан шырайгүлдермен қала гүлзарларын, жол жиектерін, саябақ, үй аулыларын безендіру тиімді әрі сәнді. Бүгін Нұрақтөбе ауданындағы нөмірі 60-шы орта мектептің ауласына оқушылар ата-ана ұстаздармен бірлесе жаппай шырайгүлдер отырғыза бастады. Отырғызу жұмыстары басталып жатыр. Осы 15 мың түп енді бір 2-3 күндікте жұмыс аяқтайды. Және осы уақытқа дейін талдар отырғызылды, топыл ағаш отырғызылды, мектептің сыртына да абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Және ағаш, шырша ағаш отырғызылды. Оған дейінгі де мердігер компанияның отырғызған талдары бар. Соны біздің алдағы уақытта сол қалпында ұстап тұру осы мөлтек ауданның табиғатына көп әсерін тигізеді деп ойлаймын. Көшеттер тәлімбақтардан сатып алынбаған, мектептің ішінде пластик ыдыстарға тұқым салу арқылы егілген. Гүлдерді біз ақпан айынан бастап егіп жатыр. Қазір өзіміз баптап күтіп далаға егіп жатырмыз. Алдыңғы жылы ата-анамыз бірге едік, енді осы жылы өзіміз егіп баптап жатырық. Гүлдеріміз әдемі болып өсіп жатыр, сондықтан оларды жақсылап күтеміз. Шырайгүлдің әр түбі шамамен 50 теңге дейтін болсақ, 15 мың түпті өздері екпей сатып алар болса, 750 мың теңге қажет болар еді. Осылайша мектеп үлкен қаржыны үнемдеді. Есесіне балалар топырақпен жұмыс жасап, тұқым салып, гүл отырғызуды үйренді. Жыл бойы баптаған өсімдіктерді аулаға өз қолдарымен отырғызып жатыр. Мектеп ауласының аумағы 4 гектар, 7 секторға бөлінген. Әр секторға жауапты сыныптар, мұғалімдер, директордың орынбасарлары және мектептің жұмысшылары бар. Секторлар арасындағы бәсекелестік мықты. Оқушылар ауладағы 100-ден астам тал мен гүлдерді таласа жүріп баптайды. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік.